Есенсіздер ме? Эфирде әлеует. Еліміздің және жаханның экономикалық жаңалықтары туралы мен Рауан Мыңбаев айтып берем. Өткен айда елімізде дефляция 0,1%-ді көрсетті. Бұл туралы Ұлттық экономика министрлігі хабарлады. Атап айтқанда, баға азық түлікке 0,5% азайып, азық түлікке жатпайтын тауарларға 0,3% көбейген. Ал инфляция жыл басынан бері 1,4%-ді көрсетті. Азық түлікке 1,4%-ға, азық түлікке жатпайтын тауарлар үшін 0,7%-ға қымбаттаған. Бәйтерек ұлттық басқарушы холдинга акционерлік қоғамына былтыры 41 миллиард 614 миллион тенге таза табыс түсті. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 41,4%-ға артық. Табыс салығын шегергенге дейінгі түсім 32,6%-ға өсіп 51 миллиард 595 миллион тенге болды. Ал холдинг активтері 24,7%-ға көбейіп 2 триллион 324 миллиард тенге шамасында тіркелді. Сондай-ақ жеке капиталы 799 миллиард 746 миллион тенге және жарғылық капиталы 718 миллиард 319 миллион тенгеге жетті. Айта кетейік, басқарушы холдингі 2013 жылдан бері өз жұмысын жүргізуде. Оның сенімді басқаруына бірнеше мемлекеттік қаржы институттары берілген. Еуропалық қайта құру және даму банкі отандық RG Brands компаниясына жалпы сомасы 49,2 миллион доллар несие бөлді. Азық түлік тауарларын және сусындар әзірлейтін бұл кәсіпорын құрбар қаржы арқылы өндіріс аясын кеңейтуді бастайды. Яғни жаңа қондырғылармен жабдықталып, өнім түрлерін арттырады. Инвестициялық жоба елдің агробизнес кешенін дамытуға сеп болады деп күтілуде. Жалпы Еуропалық қайта құру және даму банкі 2008 жылдан бері RG Brands компаниясына 20 миллион доллар несие бөлген. Айта кетейік, аталған қаржы институты қазақстандық жобаларға 7,2 миллиард доллар шамасында инвестиция құйыпты. Халықаралық ұйым әлемнің 35 мемлекетінде өз қызметін жүзеге асыруда. Әлем экономикасының көрсеткіштері жыл аяғына дейін 2,4%-ға артады. Халықаралық Fitch рейтинг агенттігі осындай мәлімдеме жасады. Келер жылы бұл көрсеткіш 2,9%-ға дейін жоғарылауы мүмкін. Себебі дамыған негізгі мемлекеттердегі жалпы ішкі өнім биыл 1,8, 2016 жылы 2 және 2017 жылы 1,8%-ға артады. Сарапшылардың айтуынша, бұл көрсеткіш биыл ақшта 2,2, Еуроодақ елдерінде 1,6, Қытайда 6,8, Үндістанда 7,8, Ресейде 3 және Бразилияда 1,5%-ға жоғарыламақ. Ал Жапониядағы жалпы ішкі өнім жыл аяғына дейін 1,5%, Ұлыбританияда 2,5%-ға өседі деп күтілуде. Халықаралық сауда-саттық нарығы Грекиямен қаржы операцияларын тоқтатуда. Люксембург қор биржасы таяуда осындай шешім қабылдады. Bloomberg агенттігінің ақпаратына сүйенсек, бұл мәлімдеме грекиялық алып компаниялар мен қаржы институттарына байланысты. Ал осы елдің үкіметі Еуропа тұрақтылық механизмі бағдарламасы аясында көмек алу жөніндегі сауалын растады. Бұл туралы Грекия министрлер кабинетінің басшылығы хабарлап отыр. Қаржылық қиындықтарды еңсеріп, қордаланған қарыздарды қайтару үшін аталған көмектің маңызы зор. Енді ел үкіметі еуропалық бағдарламаға сенім артады. Әлемдік сауда-саттық барысында никель бағасы төмендеп, соңғы 6 жылдағы ең аз көрсеткішке түсті. Осыған орай Шанхай фьючерс биржасы метал тасымалы саласындағы шектеулерді әлсіретіп, нарыққа қосымша никель шығарған соң Қытай сұранысын қамтуды көздеп отыр. Бұл туралы Bloomberg агенттігі хабарлады. Никель саудасындағы шығын 4-ші 90 қатарынан қайталанып, аспанасты елінің осы метал түріне сұранысы төмендеп барады. Қоймалардағы никель қоры бірнеше айдан бері рекордтық көрсеткішке жеткен. Оның құны тоннасына 11675 доллар шамасында тіркелді. Қалайда соңғы 6 айда 7,3%-ға арзандап, тоннасына 13365 долларға сатылып жатыр. Сондай-ақ мыс бағасы 3 айдан бері 0,8%-ға құлдырап, тоннасына 5744 доллар көлемінде тұрақтаған. Бүгінгі айтарымыз осы, бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24 кз сайтынан көре аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.